Хей, барлықтарыңа сәлем достар, сендермен бірге мен Қуаныш. Достар, мен паркурдың екінші бөлімін жалғастыратын боламын. Ал ендеше мен видеоны бастаймын. Так, достар, біз өткен бөлімде осы жерден аяқтаған болатынбыз. Менің видеом өшіп қалды өзімен өзі, не екенін білмеймін, әйтеуір өшіп қалды. Так, короче, енді қайтадан паркур жалғастырамыз. Так, мына разгон ала алмай жатырмын. Что-то басылмай жатыр. Так. Өткен видеоны көрмегендер болса, көріп кетіңдер. Өте керемет видео болды. Та мен мына секретін достар басылмай жатыр, ренжімеңіздер. Секретін басылмай жатыр. Так, хоп. Ойнады. Хопана. Хопана. Маған мынау кедергі болып жатыр. Мына кнопкам үлкен болып кеткен сияқты менің ойымша. Так, кішкене кнопканы 69 қойып қояйын. Нормально ғой деймін, 69 кеттік, жалғастырамыз. Хоппана, секіре алмай қалдым. Хоп, видеоның басында нормальный дайындалып едім. Хоп. Ема, чапталып қалдым қайтадан. Так, қайтып секіреміз. Былай. Негізі оңай. Бағана видеоның басында дайындалғанда әдемі ойнап едім. Что-то қазір вообще ойнай алмай жатырмын. Хоп, ана қатып жатыр. Хоп. Хоп. Хоп, ана секіреміз. Так, мен мында келдім. Мына жерден бастаймыз. Былай, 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 былай. Өте, мында жерде не бар? Ой, аты слизь ма, сондай бірдеңке бар. Бүйтіп. Бүйтіп шыға алмаймын ба? Так, секіру керек онда. Мында секіреміз, ой. Қатты асып кеттім. Ой, еме. Так. Давайте, достар, 10 лайк жеткізейік. Мен әлі 10 лайк өзімнің видеомнан көрмедім. 10 лайк давайте жинап тастайық. Мына жерден байқаймыз. Енді. Так. Осылай. Бүйтіп шығып аламыз да тұрып, бүйтіп секіре салмаймыз. Так, мына жерден. Ой, мал. Чотпаңға жүрген. Хопа. Хопа. Хоп. Шықтық. Енді қайқа секіреміз. Енді анау не үшін? Хоппана. Мен артық болған сияқтымын ше. Мен артқа кетіп қалған жоқпын ба случайно? О, тупой. Мен артқа кетіп қалдым. Мен артқа өтіп кетейін енді, достар. Достар, мен анадан анаған секіреді екенмін. Ой, тупой. Ай, жетпей қалдым, ә. Видеом қосылып тұр ма? Жоқ, қосылып тұр. Хоп, ана. Так. Разгон. Так, мында жетіп алайын, шығып алайын енді. Міне мында келдім. Мына не үшін қойып қойды так қой? Мен мына жаққа секіріп жүрген қайда? Мында секіреді екенмін. Мә. Қараңдаршы, сразу секіріп кетемін. Ой. Достар, мен бағана мында шығып, мында секірген болатынмын. Бірақ тупой, ананы, анау алтта бүйтіп секіріп, анаған тидім, бірақ саты төмен түсіп жүрді, мен жын сияқты бар ғой. Ана не үшін сияқты қойды деймін, сол странный болып тұр. Е, тура осылай істейді ғой. Так, мен бірдеңкені түсінген сияқтымын деймін. Так, бүйтіп. Өш, мынау. Мында түсіп қалған қайтты. Так. Ой, а, не, по идее. О. Ой, қорқып тұрмын жатан. Ма. Бәсе, ананы не үшін істей қойды деп қоямын ше, достар. Мен шығып алсам жалғасатын боламын. Так, достар, мен әзер дегенде өттім. Енді мына жаққа келдік. Енді мына жақта су бірдеңке бірдеңке. Есік анда тұр. Что-то көрінбейтін болып барсақ меніңше. Ей, мен ананы қайтып шығамын. Ей, алло, қума, жынды ма? Мен ананы қайтып шығамын. Барьер бар ма мында? Барьер. Так. Алло, барьер ана жақ шетте тұр. Ана құпия бар, мынада бар ғой, отвечай. Кнопка іздеймін ба? Ай, білмеймін что-то. Так, қазір. Так, достар, міне мен барьер алдым. Иә, барьер жоқ. What? Негізі мен барьерді қолыма алғанда қып-қызыл блоктар көріну керек еді, по идее, да? Ну, картаның қателігі ме, либо или басқа нәрсе ма? Так, что-то түсінбедім. Көрінбейтін блоктар бар ма? Тоқта, тоқта. Мен мына бірдеңе көрініп, по идее. Мен бүйтіп жүре алдым ба? Тош, не бәле? Барьер қайда өзі? Ну, достар, картаның қателігі қой деймін, менің ойымша, өзімнің ойымша, картаның қателігі. Сол үшін де мен ана жаққа геймодпен баратын боламын. Так, достар, мен келдім. Мында секіремін ба? Жоқ. А, мында тұр екен ғой. Саты. Так, достар, ренжіңдер, мен мында шықтым. Мында қараңдар, ана слезін тұр, секрет сияқты, по идее мен. А, иә, секрет екен. А, маған тығып қойған ба өзінше? Так, оңай сияқты, по идее. Ай, так. Міне жеттім. Ойбай. Biraz анда секірейінші. Еш, барьер тұрып қалды, көрдіңдер ме? Барьер тұрып қалды. Мынау енді точно жаман болды. Килл деп жазбаймын, өйткені мені айдаладан шығарып жібереді. Сондықтан так, достар, мен мында келдім. Ё-моё, секіру қиын болды. Өйтіп ана нелерге жабысып қалсаң. Так, достар, қайтадан келдім. Мында секіре алмай қалған кетті. Хоп, мында. Мына разгон, мында, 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 по идее. Жетпей қалдым. Так. Мен осыны не істегеннен кейін видеоны аяқтайтын шығармын. Так. Так. Да, болмай қалды. Разгон жоқ. Шексіз паркурдың екінші бөлімі бұл. Так. О, разгон басылмай қалды. Разгон басылмай қалды. Ал міне мына жер. Давай. Ой. Болмай қалды, қайтадан шығамыз. Надоел уж қайтып шығып, қайтып не істеп жүрмін. Аяқтаймын. Осыдан, осыны өткеннен кейін, ой, мә. Так, шексіз паркур ұнап жатыр ма, қалай вообще? Ұнап жатса, ұнап жатқан жоқ болса, бұны түсірмейтін боламын әрине. Ұнаса егер, ұнады деп қайта айтып түсір. Общем, түсір деп комментарий жазыңдар. Или ұнамаса жазып түсірмей ақ қой дедіңдер комментарийға. Мына секіре алмай қалып жатырмын ше. Туй ше. Мен ше, ана секіре алмай қалып жатырмын ше. Мынадай шығып кетті ғой, жүріп жүріп. Қара, осыдан кейін құлап қаламын ғой. Осыдан кейін құлап қаламын ғой. Өзі стоп қаламын да, анда секіріп, анда секіріп, бірақ видеоны жалғастырамын, короче. Құлап қалсам егер, иә. Қаншама еңбек, қаншама тер деп әрең ұттық қой, ема. Кнопканы басып шығамыз. Ой, дей ма. Короче, достар, біз осы жерден видеомызды аяқтайтын боламыз. Видеоны ұнаған болса, лайктан басып, комментарий жазып кетіңдер. Және тіркелеміз каналға. Рахмет, давайте 150 подписчикке жеткізіп тастайық. Тез, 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 тез. Так, сендермен болған мен, Қуаныш. Видеоны лайктан басыңдар. Давайте, бақта.